мынау біздің эстрадада дейді ғой, осы дәстүрлі ән жанры бар, кез келген концертте шығып жатады, оған бір сувенир сияқты қарайды депсіз. Яғни мен сізді нені астарлап тұрғаныңызды түсініп отырмын. Бұл жерде болу керек пе? Болу керек. Ұлттық нақыштама эстрада шықты болды. Оны бір бағалау, оны бір басқаша әспетте, оны көтермелеу жоқ деген сияқты. Бір сарында өзіңіз сұхбат берген екенсіз. Осыны бір тарқатып айтып берсеңіз. Әлде сол ойдасыз ба, әлде өзгерді ме бұл ой? Оны қалай деп айтсам, бұл жерде дәстүрлі өнерді мен ойлаймын, енді бұл біздің ата-бабамыздан келе жатқан, ғасырдан ғасырға келе жатқан және бір ұлттық құндылығы деп қабылдаймын. Сондықтан да бұны тек қана бір Наурыз мерекесінде ғана емес, қазақша киім кигізіп, қолына домбыра ұстап қана шығып, бір әнді айтқызу ғана емес, бұл жалпы жыл 12 айда қазақтың ұрпағын, болашақ ұрпағымызды ойлаған жағдайда біз бұны жыл 12 ай насихаттауымыз керек. Өйткені шындығында естілмей жатқан әндерде өте көп, шықпай жатқан дүниелерде өте көп, бұның барлығын шығару, насихаттау, ары қарай жеткізу қазіргі сізбен біздің міндетіміз.